Енді үшінші нәрсе, білімнің еш уақытта несі жоқ та шекарасы жоқ. Білімнің еш уақытта шекарасы жоқ. Мен болды, мен белгілі бір деңгейге жеттім, болды, мен ұстазыммен керек емес. Мәселен, мектепті оқып болдық, үш болды, ұстаз сол мектепте қалды. Ол мен оның ұстазым емес ол. Уже мен университетке бардым, университетте ол менің өзімнің бастаушым. Университетте бітті, болды, мен уже олар менің ұстаздарым емес деп, ұстаздан толықтай қол үзіп кетпеңіз. Әрқашан ұстаздарыңызбен ақылдасып тұрыңыз, ақылдасып тұрыңыз. Мәселен, Абу Ханифа радиаллаху анху айтады. Бір күн дейді, жаңағы ұстазы Хаммад бин Әби Сүлейманның алдында отырады, сабақ алады, әжептәуір білім алады. Ол кісі өте зерек болған Абу Ханифа радиаллаху анху. Сөйтті Басра қаласына кірдім дейді. Сөйтіп ойладым дейді, мен кез келген вопросқа жауап бере аламын. Кез келген сұрақта мен де жауап дайын деп кірдім дейді. Сөйтіп сұрақ қойыла бастады дейді. Сұрақ қойсам, үш бір-екі сұрақтар түсіріне бастадым дейді. Кейін содан кейін ұстазымның алдына қайтып барып, 18 жыл бойы жанында жүрдім дейді. 18 жыл бойы жанында жүрдім дейді. Бір шәкірт бір ұстазының алдында 18 жыл бойы жанында жүруге шамасы келе ме? Кез келген адамның білімін алып қойға болады негізі, мәселен де 4-5 жылдың ішінде жақсы отырсаңыз, негізгі білімін алып қойға болады. Бірақ Абу Ханифа радиаллаху анху сияқты зерек адамның өзі ұстазынан 18 жыл бойы қалмай жүрген де, 18 жыл бойы жанында жүрген. Осы нені білдіреді? Әрқашан ұстаздарымыздан, мәселен өзі насихаткөй, өзі ақылгөй ұстаздар болады ғой, сол ұстаздарымызбен байланыста болып, қандай да бір мәселелер болса олармен ақылдасып, сөйлеп барып шешіп отыратын болса, сонда ғана бізде білімге деген берекесі. Шәкірттің төртінші міндеттемесі бұл ұстазынан шығып жатқан нәрселерге сабыр ете білу керек. Ұстазынан шығып жатқан нәрселерге сабыр ете білу керек. Мысалы, Құран Кәрімде бізде мәселен айтамыз, әр жұма сайын Кахф сүресін оқу керек дейміз. Әр жұма сайын Кахф сүресін оқу керек дейміз. Сол Кахф сүресін өзге сүрелер жоқ. 114 сүренің ішінде әр жұма сайын Кахф сүресін оқуға міндеттеп қойғанда. Неге? Өйткені Кахф сүресінде өте терең мағына бар. Сол сүреде 3-4 қисса келтірілген. Сол қиссалардың бірі Муса алейхиссаламның Хидр деген пайғамбардың алдына келіп тұрып, Хидр алейхиссаламның алдына келіп тұрып, шәкірт болып түсінуі. Хидр алейхиссалам өткен шақта да келер шақта да беретін Алла тағала ғайып білімін берген. Сондай не болған? Тұлға болған. Муса алейхиссалам сол кісінің алдына келіп тұрып, сабағын алмақшы болып алдына келген кезде, Хидр алейхиссалам айтады: "Иннака лан тастатия мая сабра." Сен маған шәкірт болуға сабырың жетпейді. Шәкірт болу онымен бірдей болу емес, сен маған шәкірт болуға сабырым жетпейді. Сол кезде қарашы, Муса алейхиссаламның сөзі: "Сатаджидуни инша Аллаху сабир ва ла а'си лака амра." Иншааллах, яғни Алла қаласа, мені сабыр қылған адам, сабыр қылған адам күйінде табасың дейді. Және еш уақытта сенің бұйырған бұйрығыңа қарсы келмеймін дейді. Бір анау сабыр едім иншааллах деп. Иншааллах, яғни сабыр етуді Алла қаласа деп пайда батыр. Және өзі бекем тұрып бір уәде беріп жатыр да ұстазына, еш уақытта сізге қарсы келмеймін. Шәкірт осындай болу керек. Ұстазға айту керек, мен еш уақытта сізге қарсы келмеймін. Ұстаздан келетін қандай да бір зияндар болса, қандай да бір басқалар болса, мәселен кейде сабақты езіп беруі мүмкін, кейде бір сабақта батырып айтуы мүмкін, басқалар мүмкін, соған сабыр еткен шәкірт қана бір нәрсеге жетеді да. Кім айтады? Абу Юсуф рахималлаху тағала айтады: "Мен енді өзім Ханафи мазхабын ұстанғаннан кейін, Ханафи мазхабының ғұламаларын жақсы көргеннен кейін, негізі мысалдарды сол Ханафи мазхабының ғалымдарынан келтіріп жатырмын. Көргендер ойлап қалмасын, басқа мазхабтар ұстаздарын сыйламайды деген. Барлық мазхабтарда ұстазын сыйлайтын сөздер бар. Сол айта кетейін. Абу Юсуф рахималлаху тағала айтады, бұл Абу Ханифаның ең үлкен шәкірті. Бес адамды дейді, бес адамға жылы мәміле жасау уәжіп дейді. Бес адамға жылы мәміле жасау уәжіп дейді. Біріншісі дейді, бірінші дейді. Залым патшамен жылы мәміле жасады. Неге? Залым патшамен жақсы мәміле жасамасаң, Құдай сақтасын, ол кездерде заман феодалдық заман болған, жаңағы басын домалап кетеді. Екіншісі, жаңағы анау ойымен Құран хадиспен сүйенбес, ойымен үкім бере салатын соттарға жақсы жылы мәміле жасады дейді. Егер Құран хадиске сүйеніп үкім беретін сот болса, яки болмаса өзінің ісіне адал, қазіргі замандағы мысалы өзінің ісіне адал жаңағы заңдармен не үкім беретін сот болса, өзінің жаңағы нәпсі қалауымен емес, ол басқа. Бірақ анау ойымен үкім бере салатын сот дей алса, оларға бір жағымпаздық жасап кішкене не қылды да жерден жұмысың өтіп кетсін, ол сені жаман көріп қалып үстіңнен саған қарсы шешер емес мына ойымен дейді. Үшіншісі ауру адаммен жылы мәміле жасады. Үшіншісі ауру адаммен жылы мәміле жасады, науқас адаммен. Науқас адамға еш уақытта қатты сөйлеме, онымен айтыспа, тартыспа. Оның өзі жетеді оның проблемасы, оның өзі түйткілдері жетеді оған. Оған артық әңгіме керек емес, оған жылы мәміле жасау керек. Және төртіншісі әйелмен жылы мәміле жасады.
төртіншісі әйелімен жылына берсі. Осы жерде тақырыптан шығып болса айта кетейін, қаншадан қанша еркектер мына өлет мына әйелді былай мына не дейді анау темір жұдырықтың ішінде ұстау міне осы бір еркектік деп ойлайды да әйелді темір жұдырықтың ішінде ұстау еркектік емес әйелге жылы мәміле жасап әйелді жылы сөзбен өзіне бағындыра білу еркектік абьюстың сөзі осы бесіншісі өзін пайда алып жатқан өзін білімін алған ұстазыңмен жаңағы жылы мәміле жасап жағымпазданып сөйтіп сөйле дейді қараңызшы қандай мәміле жасалған Әл Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.